Каспий теңізі мен жайық қиғаш өзендеріндегі бекіре 2016 операциясының күзгі маусымы аяқталды. Жалпы өңірде балық қорғаушы мекемелер жеткілікті, бірақ заңсыз балық аулаушылар да тыйылар емес. Теңіз бетінде жүрген қайықтардан көз сүрінеді. Шекара күзеті сарбаздарының кезекті тексеру шараларына біздің тілшілеріміз де қатысып қайтты. Şekarışlar tekseru şaraların aldımen tık uşaqpen bastadı. Teniz arkılı Kazakstan men Resey'den şekarasını sol çıkan sarbazlar Jambay jene Zaburun aullarında jağalauda tırgan 130'dan asa zansız su kölügüne kua boldı. Alayda bugün birde bir kayık aşık tenizge şıkpağan. Sonluktan şekarışlar hiçbir hareket et almaydı. Зачастую без регистрации бортовых номеров. Бул кайыктардын 90% заңды тиркөөдөн өтпөгөн. Ар кайыктын тиркеген реттик саны кабыргасына жазылып туруу керек. Чегарадан ар бири өтүү уруксат кагаздары да жок. Биздеги акимчилик айыппул салууга мажбурбуз. Мындагы кайыктардын заңдык кужаты жок. Адамдардын да чегаралык аумактан балык аулоого уруксат кагазы жок. Алайда чегарачылардын бүкүл ашык теңизди шарлап чыгууга техникалык мүмкүндүктөрү жетпейди. Ал өзгө күчтүү курулумдарда теңизге чыгатын суу көлүктөрү бирин-саран гана. Жагалоо күзөтү тик ушактан бөлүк кемелер менен текшерүүгө чыгады. Чегарачылар жыл башынан бери заңсыз балык аулоо менен айналышкан 103 адамды куруктап 56 чакырымга жуук аутаркилеген. Марат Дәулетов 15 жылдан астам еңбек өтілі бар шекарашы. Қырағы сарбаздар мемлекеттік шекараған емес, бағалы балық қорында сақтап қалуға үлес қосып келеді. Біздер осы экипажмен, осы катермен күніне 150-200 километрдей теңіз шекарасын аралап шығамыз. Біздің мақсатымыз тек Қазақстан Республикасы шекарасын қорғауда емес, және біз заңсыз балық аулайтын браконьерлермен күресудеміз. Заңсыз балық аулаушылар кеш түсе теңізге бет алады. Алдына қарсы шыққан шекарашылардан сытылып кеткісі келетіндер де жеткілікті. Браконьерлер тек қашып құтылуға мүмкіндік болмаған жағдайда ғана тоқтайды. Оларға жыл басынан бері 1 миллион теңгеден астам айыппұл салынған. Бірақ заңсыз балық аулаушылардың қатары одан азаймай отыр. Ал әрқайсысы бөлік-бөлік әрекет ететін құқық қорғау органдары енді індетке айналған браконьерлікпен бірігіп күреспек ниетте. Бекен Әлирахым, Әзілхан Уахитов, Атырау облысы, Хабар 24.